тарихқа келу себебін бана басында айтқандай, біздің тарихи совет үкімет кезінде ондай үлкен мән берілген жоқ. Сол себептен бір жағында әкеміз үйде отырған жерде айтып отырады, қандай ұрпақ екен, қандай тектен тарағанымызды. Одан қала берсе, үйдің ең кенжесі сен болғаннан кейін деп маған сондай арнайы өзінің ерекше бөліп сөйтіп айтып отырғаннан кейін тарихын ұрпағымызды үйде жетеуіміз, екі қыз, бес ұл, сол кенжесі сен, қара шаңырақ ұсақ қалатын сен, сол себептен сен де өте қатты тарихи мән беру керек деп әкеміз математик болса да сол тарихқа өте қанды затын бөлді өзін. Содан бері қарай уже мына тәуелсіздік алғаннан бері уже бүкіл жақсы-жақсы әзеттер шыға бастады тарихи. Содан терең-терең тарихи құндылықты терең-терең уже қарай бастады. Енді былайша айтқанда, мына Астанаға көшіп келгеннен бері 2005-тен бастап осы жердегі үлкен тарихшылармен, ағайындылармен кездесіп, біраз тарихты зерттеу, талқылау сондай бір топқа тап болдым. Солардың арқасында мына үлкен ағаларымыздың мен бірге Шота ағамыз бар, Шәкір ағамыз бар, Ибраев. Қала берсе, мына Шөптібай Байдилин деген қазіргі совет үкімет кезінен бері біздер осы жердегі хан, сұлтан аталарымызға, батырларымызға ас берілген жоқ. Неге біздер сол бас қоспаймыз, сөйтіп ас бермейміз деген үлкен бір 2011 жылы сондай бір ой туды. Сол 2011 жылы ал басынан ең бірінші Арман деген Ақбұханов, сосын жердегі Нұрлан Амелкулов деген тағы да біраз ағаларымыз Алматыда 3 жылдық үлкен ас берілді Абылайханға. Содан кейін барып оны ары қарай қолдап Шымкентте үлкен бауырларымыз қолдап сол жерден ақ түйенің қарны жарылып Түркістанда сол жердегі жатқан жерленген бүкіл Қожа Ахмет Ясауидің басында 22 хан сұлтан аталарымызға, батырларымызға сол жерден үлкен конференциямен ас берілді. Содан рух көтеріліп ары қарай терең үлкен тарихқа былайша айтқанда көңіл бөлінді. Өзімізде де бәріміз түгелдей солай бауырларымыз жиі сөйлесе, сондай үлкен-үлкен жоспарлар қойып, мақсаттар қойып, оның ішінде біреуі сол мына Ұлытаудағы Жошыған ағам ата бабамыздың неге соны үлкен затқа туристический кластерға айналдыруға сондай бір үлкен мақсаттар қойылды.